Майнингтік фермалардың заңды, заңсыз қызметтері туралы, одан келіп атқан зиян туралы бұдан әрі біздің студиямызбен тікелей байланысқа шығып отырған қонағымыз Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі электр желілері мен қондырғыларын бақылау департаментінің басшысы Гүлзада Сәттікова ханыммен әңгімелесетін боламыз. Гүлзада ханым, кеш жарық, бізді жақсы естіп көріп отырсыз ба? Кеш жарық, жақсы көріп тұрмын, естіп тұрмын. Енді осы майнингтік фермаларға қатысты әңгіме. Жалпы, егер бұлардың қызметі, жаңа осы қызметпен айналысатын, бұл да енді бизнестің бір түрі ғой. Егер оны заңдастыру үшін не істеу керек? Қандай шараларды қолға алу керек деп ойлайсыз? Ең біріншіден заңдастыру үшін бұл цифрлық майнингтің қызметін заңдастыру үшін ең біріншіден лицензия берілуі керек. Сондықтан бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының цифрлық активтер туралы заңының талаптарына сәйкес цифрлық майнинг жөнінде қызметтер Қазақстан Республикасының цифрлық даму, инновациялық және агроғарыш өнеркәсібі министрлігі үш жыл мерзімге беретін цифрлық майнинг жөнінде қызметтер жүзеге асыруға лицензия тағайындайды. Сол лицензия негізінде қай майнинг цифрлық майнинг болса да жұмысын солай жүзеге асыра алады. Түсінгеніміз бойынша осы заңсыз цифрлық майнингпен айналысатын компаниялар қуатты өте көп тұтынады екен. Соны жаңағы ақшасында төлемейді екен. Жалпы осы цифрлық майнингті электр желілеріне қосу үшін қандай талаптар бар заңды түрде? Заңды түрде цифрлық майнингтер электр энергиясына қосу бойынша біздерде заң жүзінде реттелген. Цифрлық майнингтерді электр энергиясын сатып алу тәртібі және талаптары электр энергетика туралы заңымен реттеледі. Мәселен, осы заң бойынша электроэнергетикасы туралы заңы бойынша цифрлық майнерлер электроэнергиясын орташа тәулік бойынша қуаты 1 мегаваттан кем алмау керек. Сондықтан ол төменірек алса, ол жүйеге қосылмайды. Екіншіден, уәкілетті орган бекіткен тәртіппенен және жүйелік оператор айқындаған белгілеген квота бойынша сол шеңберде электр энергиясын орталықтандырған сауда саттықта бірыңғай сатып алуына болады. Өйткені барлық осы Қазақстан бойынша сатып алынатын электр энергиясы орталықтандырған сол жүйе бойынша сатып алады. Соныменен қатар Қазақстан Республикасының бірыңғай электр энергетикалық жүйесіне қосылмаған генерациялар қондырғылары, сонымен қатар генерациялайтын қондырғылар, ол екостан сол электр энергиясын өндіріп шығаратын станциялар, соларға қосылуына жүйелік операторға растап, сол кезде ғана солардан тікелей сатып алуына болады. Соныменен қатар жүйелік оператор айқындайтын Қазақстан Республикасының бірыңғай электр энергетикалық жүйесінің техникалық мүмкіндігінің шеңберінде Қазақстан Республикасынан тыс жерде өндірілетін электр энергиясын алуына болады. Өйткені біз ешқандай шектеу қоймаймыз. Егер шекаралас біздің мемлекеттерден аламын десе, көршілес Өзбекстан елі бар, Ресей елі бар, сол елдерден аламын десе, біз оларға шектеу қоймаймыз. Соныменен қатар жаңартылған энергия көздерін пайдалануға болады. Электр энергиясын бірыңғай сатып алу үшін менен жасаған электр энергиясын сатып алудың ұзақ мерзімді шарты жоқ өндіруші энергия өндіруші ұйымдарына сатып алуына болады. Осындай талаптар бар. Рахмет. Мына цифрлық майнинг бойынша жалпы энергетика министрлігінің құзыретіне қандай сұрақтар кіреді? Энергетика министрлігінің құзыретіне қазіргі осы таңда Қазақстан Республикасындағы цифрлық активтер туралы Қазақстан Республикасының заңы бойынша
біздер өз тарапымыздан басшылықты жүзеге асыратын мемлекет болып саналамыз. Ол электр қондырғылары жағынан. Бірінші біздің басшылыққа алатын ең басты заңымыз электр энергетикасы туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес цифрлық майнингтер электр желілерінің қосылуына қойылатын талаптар. Ол талаптар өзі бөлек тағайындалған талап қағида болып есептеледі. Цифрлық майнингтер үшін электр энергиясына квотаны айқындау тетігі бекітіледі. Оны біздің министрлік тарапынан сол құзыретімізге кіреді. Сондай ақ осы заңда жаңа айтылған өзіміздің электр энергетикасы туралы заңда Қазақстан Республикасының өзге де заңдарында көрсетілген және президенттің басқа да республика Қазақстан Республикасының үкіметінің актілерінде көзделген басқа да өкілетті міндеттер болса, солардың бәрін біз қоса жүзеге асырамыз. Гүлзада ханым, бізбен хабарласып ақпарат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Аман сау болыңыз.